Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде Экспо ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Бүгін Экспо халықаралық көрмесі алаңында Гвинея Республикасының ұлттық күні өтіп жатыр. Өздерінің ұлттық мәдениетімен таныстырып, өнерлерін ортаға салған гвинеялықтар көрме қонақтарын өз павильондарына шақырды. Батыс Африкалық елдің тағы қандай қызықтары бар екенін бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған тілшіміз Айгерім Ағалтаевадан білсек. Айгерім, сіз эфирдесіз. Рахмет, Қайрат. Экспо көрмесінде гвинеялықтар жалпы өздерінің энергетика саласымен мақтана алмаса да, дегенмен өздерінің бай дәстүрімен өнерін паш етіп отыр. Жалпы би халықтық музыка Африкада жақсы дамығанын ескерсек, бүгінгі ұлттық күндерінде гвинеялықтар барша көрме қонақтарына өздерінің билерін көрсетті. Арнайы Гвинеядан келген Бага Фоуд шығармашылық тобы түрлі музыкалық аспаптарда ойнап, би билеп халықтың көңілін көтерді. Гвинея Республикасының ұлттық күндеріне алған концертті Гвинеяның сауда министрі Бала Дапавигидің өзі ашты, ал Қазақстан тарапынан дін істері және азаматтық қоғам вице-министрі Абзал Нүкенов қатысты. Жалпы Гвинея елі туралы бізге мағлұмат беретін, бұл елдің экономикасы туралы арнайы мағлұмат беретін Африка плазасының қызметкері аудармашы Арай Нұрхалимен сұхбаттасамыз. Арай, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Гвинея Республикасы туралы қандай ақпарат бересіз? Бұл елдің экономикасы қалай? Жалпы біріншіден Гвинея бұл Батыс Африкада, Атлант мұхиты жағалауында орналасқан 12 миллион жуықтай халқы бар мемлекет. Мұны көріп тұрғаныңыздай, бұл Гвинея мемлекетінің туы, жасыл бұл Африканың табиғаты, сары түс бұл Гвинеядағы ең басты ресурстарының бірі алтынның түсі, сонымен қатар қызыл, бұл тәуелсіздік үшін күрес кезінде төгілген қанның символы. Экспо тақырыбына келетін болсақ, ең біріншіден әрине Гвинея мемлекеті субэкваторлық белдеуде орналасқандықтан бұл жерде күн сәулесі жыл бойы түсіп тұрады. Соған байланысты ең тиімді баламалы энергияның бірі бұл күн сәулесі. Әрине қазірдің өзінде Гвинея мемлекетінде күн сәулесі панелі орнатылуда, көріп тұрғаныңыздай. Сонымен қатар экономикасының ең басты секторларының бірі бұл өнеркәсіп, яғни мысалы қара және де түрлі түсті руда, әртүрлі асыл тастар мен металдардың өндірісі. Қазір шетелдіктерге балық, сонымен қатар жеміс, көкөністер, алтын, гауһар тастарды экспорттайды. Сонымен қатар ауыл шаруашылық саласында бұлардың экономикасының басым бөлігі ғой, дұрыс па? Әрине. Жақсы, рахмет. Дегенмен бұл Гвинея елінің инфрақұрылымы аса дамымаса да табиғи ресурстарға аса бай екен, Арайдың айтуынша, және бұл елде алтынның түрлі әр түрі бар, сонымен қатар асыл тастарға бай екен. Гвинея Республикасы туралы ақпарат, жалпы бұл елдің павильоны туралы ақпарат әзірге менде осындай. Қайрат. Рахмет, Айгерім. Гвинея Республикасының павильонынан тікелей байланысқа шыққан Айгерім Ағалтаева болды. Экспо 2017 көрмесі аясында Өзбекстан павильоны газбен жүретін соңғы үлгідегі автобусты таныстыр. Қоршаған ортаға, жолдарға еш зияны жоқ қоғамдық көлік өзбек пен немістің біріккен жобасы. Көлік шығаратын өзбек компаниясы қазақстандық тараппен осы салада ортақ жобалар іске асыруды көздеп отыр. Көрме аясында қазір Астанада дәл осындай 4 автобус жолаушыларды тегін тасып жатыр. Бас шаһардың ең ірі қонақ үйлері әуежай бағыттары бойынша жүріп, қонақтарды Экспо қалашығына әкеледі. Автобустың жалпы салмағы 12 тонна. Компания өкілдерінің айтуынша, газ баллондарды көліктің төбесіне орналастырылған. Сыйымдылығы 90 адам десе де, бір автобустың құны 200 мың еуро. Көлік жолаушыларға еш қауіпсіз. Еуропада сынақтан өткіздік. Қазір ешқандай олқылығы байқалмастан жүріп жатыр. Өртке қарсы автоматтандырылған қорғау жүйесі бар. Жол көлік апатына ұшыраса, газ сыртқа тарап, автобус жарылып кетуі мүмкін деген қауіпке негіз жоқ. Сыр елінен Астанаға Экспоға. Ертең елордада Қызылорда облысының мәдениет күндері басталады. Бұл туралы бүгін өңір әкімінің орынбасары Руслан Рүстемов хабарлады. Шара аясында әртүрлі алаңдарда 100-ге жуық өнерпаз елордалық тұрғындар мен шетелдік қонақтарға өз тартуын жасайды. Әсіресе этноауылдағы 25 қолөнер шеберінің зергерлік әшекей бұйымдары көптің таңдайын қақтырмақ. Ал спорт шараларының ішінде аударыспақ, теңгелу, қыз қуу, жамбы ату, қазақ күресі, асық ату сияқты ұлттық ойындарды ерекше атауға болады. Бұдан бөлек 12-13 тамыз күндері аймақтың ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтеді.
Бұл жерге 60 миллион теңгенің 260 тоннаның өнімдер қойылмақ. Оның ішінде сыр елінің мақтанышы күріштен бастап, жеміс жидек, көкөніс, ет сүттің бәрі бар. Осы жәрмеңкеге де біздің өңірдің кәсіпкерлері, дейхандары үлкен жетістікпен келіп отыр. Бұл жәрмеңке базар бағасынан төмен бағада ұсынылады. Астана тұрғындарына 2 күнге жалғасады деп жоспарлап отырмыз. Бүгінде қазақтың оюына деген сұраныс жоғары, алайда оны қолданудың технологиясы жетік дамымаған. 40 жылдан бері ұлттық өнердің қыр-сырын зерттеп келе жатқан қостанайлық шебердің назы бұл. Шөптібай Байділдин осы тақырып жөнінде бір емес, екі кітап жазған. Дегенмен де кітап көбіне көмекші болмай тұр. Өндіріс, баспана, әшекей, жиһаз тағысын тағы. Бүгінде жан-жағымызда ұлттық оюлармен көмкерілген зат көп. Бұл жақсы үрдіс әрине, алайда әр оюдың өзіндік орны мен қолданылу тәртібі бар екенін ескеріп жатқан ешкім жоқ. Қалай болса солай, басқа түсетінді балаққа, балаққа түсетінді басқа, реті келе ме, келмей ме, ұнай ма, ұнамай ма, ол оған сәйкес пе, сәйкес емес пе, қарамайды, оңды-солды шығарып жатыр. Шебердің айтуынша, ең алдымен оюдың пішінін ескеру шарт. Мәселен, сәукелеге үш бұрышты, тақияға дөңгелек пішінді, ал киім етектеріне жіңішке оюлар қолданылады. Сол сияқты кез келген заттың жиегіне, бұрышына, ортасына түсетін әрқалай оюлар бар. Қыз балаларының киімдеріне көбінесе гүл, өсімдік, қанатты қарлығаш тәрізді мынадай нәзік өрнектер салынатын болған. Ал ұл балалардікіне керісінше найзаның ұшы, бүркіт, қошқар мүйіз тәрізді өрнектер салынатын болған. Яғни ата бабаларымыз мұны балаларымыз алғыр, батыл болсын деген ырыммен өрнектеген екен. Ой өрнек мазмұны жағынан түрлі ұғымды білдіреді. Киім, өсімдік, жануар, аң, тұрмыстық заттарға лайықты оюлар бар. Ұлттық өнерді қолданудың басты шарты – симметрия, тепе-теңдік, үйлесім және сәнділік. Бұларды орынсыз пайдаланған жағдайда көзге оғаш көрінеді. Ата-бабамыздың өзінің қиялын, жаңағы ойларын, өздерінің күнделікті пайдаланып жүрген, жаңағы тұрмыста пайдаланып жүрген бұйымдарына ой өрнек арқылы бедерлеген. Ой өрнектің негізінде 4 түрі болады. Біріншісі өсімдік тектес, екіншісі жаңа геометриялық, сосын космогониялық, сосын жаңа зооморфтық. Ғалымдар бүгінге дейін ұлттық ою өрнектің 200-ден астамын зерттесе, Шөптібай Байділдин 2000-ға жуық оюға атау берген. Қол өнер иесінің туындылары Америка, Түркияда өткен көрмеде ұсынылды. Қос кітабынан бөлек тағы 1200 ою бедерлі кітабын баспаға дайындауда. Қапсырма ою. Әжелеріміздің қамзауының ортасына келтіретін күміс қапсырма. Мына екеуін ортасында екеуі екі бөлек, екеуін астынан ілгегі болады, екеуін біріне бірі қапсырады. Міне, мынау да қапсырма ою. Мына осында сериялар. Енді мына біздің қазақтың әрбір отбасында домбыра болады ғой. Осы домбыраға байланысты мына домбыра, мына домбыраның сағасына пайдаланатын, тартатын жеріне, мына жерге қоятын мына оюлардың сериясы. Барлығы да осы домбыраға бейімделген оюлар. Бұны басқа заттар салуға келмейді. Көп жылдан бері ұлттық өнердің тарихын тыңғылықты зерттеп жүрген Шөптібай шебер мемлекеттік деңгейде арнайы бағдарлама құрылса, мектептегі еңбек сабағына осы тақырып енгізілсе, шеберлер даярлайтын орталықтар болса деген ұсыныс айтады. Айтпегенде ою қолданудың сан ғасырлық технологиясы бұзылып, ұлттық өнердің қадірі қашуы әбден мүмкін. Раушан Сайлауқызы, Қуаныш Абуов, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Мен және 2025 жылдағы менің Қазақстаным осындай тақырыптағы эсседен республикалық байқаудың жеңімпаздары анықталды. Сайысқа еліміздің барлық өңірінен 100 оқушы қатысқан. Оның ішінен 27-сінің эссесі іріктеліп алынып, үздік деп танылды. Бүгін оларда ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов жүлделерімен құттықтап, жүлделі орын алған жасөспірімдерге Экспо 2017 көрмесіне және Дюсселей циркінің көрмесіне билеттер сыйлады. Экспо демекші, байқау жеңімпаздарының көбі бұл шара Қазақстанның болашағына оң әсерін тигізетініне сенімді. Қиялымда Қазақстан, менің ойымша қазір осы Экспо көрмесіне байланысты көптеген жаңағы жаңадан технологиялар енгізілуде ғой. Сол себепті осы ұшатын көліктер, жаңағы шексіз қабаттардан тұратын ғимараттар, сол секілді тағы басқа қаланы басқа қырынан елестету. Бұл эссе жазуда негізінен менің қазақ тілі әдебиеті пәнінен беретін мұғалім Әуекірова Ләззат апай көптеген септігін тигізді. Менің бұл шығармамда 2025 жылғы заманауи ғимараттар туралы жазғанмын. Мұнда торсық тәрізді заманауи ғимараттар мен киіз үйдің заманауи үлгісін көргім келеді. Мен осы байқауда өзімнің шығармамды жазып жатқан
қатысқан кезде Қазақстанның болашағы туралы көп ойландым. Қазіргі уақыттан бастап біздің Қазақстанымыз күннен күнге өлуде, күннен күнге көркеюде. Және де осы болашақта мен Қазақстанды Еуропа елдерімен тездесі тең күйінде көргім келеді. Әзірге осы құрметті көрермен, зейіндеріңізге рахмет.